Шомылып нырға атырап, ағаштар жайды жапырақ. Далаға бірден таралды, гүлдерден жұпар шашырап. Арма ардақтағайын, әр таңдарыңыз шұғылалы, күндеріңіз нұрлы болғай. Таңдарыңыз қайырлы, күндеріңіз жайлы болсын көрермен. Я, біз сіздермен қайта қауыштық. Әрқашан қайырлы таң бағдарламасымен бірге болыңыздар. Әр сәтіңіз мерекеге, әр ісіңіз берекеге толы болғай. Бүгін күн бейсенбі, маусым айының 29-шы жылдызы. Сіздермен жағымды ақпаратпен бөлісетін менің әріптесім Есбол Төлеміс және мен Ақпаян Мұратқызы. Сондай ақ біздің бағдарламаның басты серіктесі OTLife жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Ақпаян, білесің бе, таңертең ашқарынға жаттығу жасау адамға энергия беріп төзімділігін арттырады. Артық салмақтан арылудың да бірден бір жолы осы таңғы жаттығу жасау. Дұрыс айтасың, Есбол, әрдайым салауатты өмір салтын ұстанып жүру керек. Уақытыңыз болмай жатса да кем дегенде 10 минутты таңғы жаттығуға арнау керек. Я, бүгін бізде таңғы жаттығу жасайтын Art Dance B студиясының бишілері. Ендеше таңғы жаттығуды жіберіп алмаңыздар. Шынығып, шымыр болайық. Қайырлы таң, көрермендер, сіздермен бүгін жаттығу жасайтын Art Dance B студиясы. Сіздермен бірге болған Art Dance B студиясы, сау болыңыздар! Тұрақты таңғы жаттығу мен дұрыс тамақтану адам ағзасына өте пайдалы екен, естен шығармаңыздар. Иә, ауру астан. Жалпы, бұрынғы кездері сырқаттың көбі жүйке жүйесінің бұзылғандығынан десек, кейінгі кездері сырқаттар тамақтың сапасынан болады деп мін тағуда. Я, медицина мамандардың айтуы бойынша, аурудың 98% тамақтан, ал қалған 2% жүйке жүйесінен туындайды екен. Дұрыс айтасын, Ақпаян. Жалпы дұрыс тамақтанбаудан адам бойында артық салмақ пайда болады екен. Сонымен қатар газды сусындар, фастфуд адам ағзасына өте зиянды дейді мамандар. Толығырақ келесі бейнезіктен білесіздер. Ас адамның арқауы.
Біздің күнделікті күйбең тіршілігімізде, бойымызға қуат беретінде, көңіл күйіміздің жақсы болуына әсер ететінде, біздің қалай тамақтанатынымыз. Таңғас, түскас, бестік және кешкас. Денсаулығыңыздың жақсы болып, асқазан ауруларына шалдықпас үшін, уақытында тамақтанып, оның негіздерін ескерген жөн. Таңғас ішпейтін адамдар 75%-ға көбірек артық салмақ жинауға бейімделген дейді диетолог қалымдар. Таңғас пайдалы, тойымды болып, жұмыс күнін дұрыс бастау керек. Дәрігерлердің айтуынша таңғас формуласы мынандай болуы керек. 53% көмірсу, ол үшін жемістер мен жаңғақтар. Арасында тәтті бәліштерді, торттарды тұтыныңыз. 27% май. Май деген сөз қорқынышты естілгенімен пайдалы майларда болады. Қанықпаған табиғи майларды жаңғақ пен зәйтүннен ала аласыз. 20% ақуыз. Егер жұмыртқа, йогурт, сүтті тағамдар қолдансаңыз, сіз таңертеңгі аштық сезімін баса аласыз. Ал түскі асты кешіктірмей, өз уақытында тұтыныңыз. Себебі ол сіздің күшіңіздің сақталып, күнді сәтті аяқтауыңызға бірден бір себепші болады. Тек аса ауыр емес, ұйқы шақырмайтын тағам түрлерін пайдалануға кеңес береміз. Оларға ботқа түрлері, балық, құс, мал етінен дайындалатын тағам түрлері, көкөністер жатады. Сонымен қатар, түс кезінде бір мезгіл сүзбе жесеңіз, бұл сіздің өзіңізді сергек сезінуіңізге әсерін тигізеді. Ал кешкі ас жайы мүлдем бөлек. Көп жағдайда кешкі сағат 6-дан соң тамақтанбаған жөн деп жатады. Иә, мұның да өзіндік сыры бар. Асқазан ауырсынбас үшін жатар алдын тамақтанбағаныңыз абзал. Бірақ әр елдің осы кешкі асқа байланысты өзіндік қағидалары бар. Мысалы, гректерде таңғас болмайды. Олар үшін тойып тамақтанатын кез, бұл ұйықтар алдындағы шақ болып есептеледі екен. Салауатты өмірдің жаршысы болып, денсау ұрпақ тәрбиелеп, өз денсаулығыңыздың мықты болуын қаласаңыз, ең алдымен пайдалы әрі табиғи өнімдерді қолданыңыз, және де уақытылы тамақтануға көңіл бөліңіз. Міне қасиетті Рамазан айы бітіп, 3 күн айт мерекесін тойлап, енді міне Шәуіл айы да туды. Шәуіл айында алдымен қазаны өтеп алу керек. Ал осы Шәуіл айында қазаны өтеп болған соң, 6 күндік нәпіл оразасын ұстаса, алдыңғы 30 күн оразамен қосқанда, жалпы 9 ай бойы ораза ұстағанмен тең болады деседі. Толығырақ тілші бейнематериалынан білесіздер. Ораза парыз, уәжіп, нәпіл және мәкрух болып төртке бөлінеді. Шәуәл айында да 6 күн ораза тұту нәпіл оразалардың қатарына кіреді. Алла елшісі, кімдегім Рамазан айының оразасынан соң Шәуәл айында 6 күн ораза ұстаса, бір жыл ораза ұстағандай болады делінген. Нәпіл ораза міндетті емес, ерікті түрде жасайтын құлшылық. Дегенмен, нәпіл оразаға ниет етілсе, ол себепсіз бұзылмауы керек. Себебі Құранда бастаған амалдарыңды бұзбаңдар деп бұйырады. Егер нәпіл ораза белгілі бір себептермен бұзылатын болса, оның қазасын өтеу уәжіп болып саналады. Аузу биллахи минаш-шайтанир-раджим, бисмиллахи рахманир-рахим, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулина, сайидина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин, сумма амма баъд, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Нәпіл деген сөз араб тіліне аударғанда, ол қосымша деген сөзді білдіреді, қосымша жақсы амал дегенді білдіреді. Яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллямның фарз амалдардан бөлек қосымша істеген амалдары. Енді Рамазан айынан кейінгі нәпіл намаз айтты, оразасы деген сөзді түсіндіретін болса, Рамазан айынан кейін Шәуәл айы басталады. Сол Шәуәл айы айт бітуіменен 6 күндік Шәуәл айының оразасы ұсталынады. Бұл ораза Шәуәл айыменен, Рамазан айының оразасын ұстауменен бір жылдық ораза ұстағанның сауабын алады деп хадистерде жеткізген еді. Енді бізге сұрақтар көп келген уақытында біздің қазаққа сіңіп қалған нәрсе, әрине мейрам болу керек. Дегенмен де бір санақ ретінде білдіретін болса, Рамазан айты ол бір ақ күн болады. Яғни біздің бұл жылында 25-ine келген болса, 25-ші маусымға, ал құрбан айт ол 3 күнге болады.
Сондықтан да, біз 25-ші маусым күні ораза айтыны тойлап, оразамыз немізді айттайтын болсақ, 26-сынан бастап ол адамдар шәуәлі оразасын, 6 күндік оразасын ұстауына болады. Бұл нәфіл оразаның бір түрі. Екінші нәфіл ораза деген бар. Ол дүйсенбі және бейсенбі күндерді де ұсталынатын оразалар бар. Бұл оразалардың артықшылығы не? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сұрады, я Расулла, ей Алланың елшісі, неге сіз бейсенбі және дүйсенбі күні арнайы ораза ұстайсыз? Өйткені бейсенбі күні оразалар, бейсенбі, дүйсенбі күні ұстауының себебі бұл күндері амалдарының Алла Тағалаға істелетін, көтерілетін күндері деді. Яғни амалдарым Алла Тағалаға жақсы болған халінде оразамен көтерілсе деймін деп осылай ұстаған екен. Осы нәрсені шариғатта нәфіл ораза деп аталады. Қызғаншақтық жақсы ма, жаман ба? Нақты айтуға қиын бұл мәселе, көп жұпты толғандыратын шығар. Ал біз қызғаншақтық жайлы не білеміз? Қызғаншақтықты кейде біздер ауруға немесе әдетке жатқызып жатамыз. Ал менің ойымша, ер мен әйел бір-бірін шектен тыс қызғана бермей, бір-бірінен кемшілік іздемей, сыйлап, рухани үйлесімділік пен тепе-теңдігін тауып жатса, ешқандай да қызғаншылық сезімі туындамайды деп ойлаймын. Сенің ойын түсінікті ақ, Баян. Ал бұл тұрғыда біздің психологымыз Баян ханым не дер екен, бірге көрейік. Ер мен әйелдің арасында болатын қызғаншақтық ауру ма әлде әдет пе? Бұл қасиеттің адамға тигізер пайдасы бар ма? Қызғаныш неден пайда болады? Дәл осы және өзге сұрақтардың жауабын психолог маманнан сұрап көрейік. Қызғаншақтық дегеніміз бұл жалпы бір нәрсеге күмәнмен қарау. Яғни күмән қызғаншақтыққа жетелейді. Қызғаншақты көбінесе мынадай эмоциялармен көрінеді. Мысалы, адам қорқу, ашулану, ызалану, кек қайтару, көре алмаушылық кезде адамда қызғаншақтық пайда болады. Жалпы қазақта да бар қызғаншақты қызыл ит деп те айтамыз. Психологиялық тұрғыдан сипаттасақ, қызғаншақтық адамдардың көбінесе қарым қатынасындағы таяздықтан туындайды. Себебі бұндай адамдарды біздер шизоидты адамдар деп айтамыз. Яғни қызғаншақтықта бұл адамның өзінің тікелей денсаулығына үлкен зиян тигізеді. Психологтың бұл сөзімен біз де толық келісеміз. Тырнағасынан кір іздеп, өмірлік сыңарының мазасын алатын қасиетті ешкімде жақсы деп айта алмас. Мамандардың айтуынша, қызғаныш сезімінің де адамдарды жақсылыққа бастайтын жағы болады екен. Әңгіме қызғаныш туралы болғасын халық арасында қалыптасып қалған бір ұғымды айналып өте алмадық. Яғни, қызғаныш жақсы көрудің белгісі. Егер адам бірін-бірі қызғанбаса, олардың арасында махаббаттың болмағаны деген сөз қаншалықты ақылға қонады. Сондай-ақ, ерлі-зайыптылар өміріне орынсыз араласпаған жөн дейді маман. Психолог ғалымдардың зерттеуінше, әр адамның өз өмір кеңістігі болуы керек. Ер болсын, әйел болсын, қасындағы сыңарын сағат сайын, минут сайын қадағалап, қайда жүрдің, қайдан келдің, не істеп, не қойдың деп тексере беретін болса, адамның жүйкесі тозып кетуі мүмкін. Оның арты психикалық дертке ұласып, денсаулыққа зиянын тигізеді. Сондай-ақ, екі адамның арақатынасы сенімге құрылуы керек. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, эфирде «Қайырлы таң» бағдарламасы жүріп жатыр. Әсерлі оқиғаларыңыз, көрсетер қызықты жайттарыңыз болып жатса, біздің бағдарламаның қонағы бола аласыздар. Ал біз эфирімізді одан әрі жалғастырамыз. Келесі айдарымыз Ақбаян, сіз білесіз бе айдарына да келіп жеттік. Ендеше зейін қойып бірге тыңдайық. Ал ендеше бастайық. Бастасақ бастайық. Ақбаян, білесің бе, жапондық студенттер емтиханға өздерімен бірге кит-кат шоколадын алып кіреді екен. Бұл олардың сәттілік әкелетін бойтұмарлары екен тіпті. Кит-то-катсу жапон тілінен аударғанда міндетті түрде жинемін деген мағынаны білдіреді екен. Ал сен мына қызықты қара. Эверест покер компаниясы өздерінің маркетингтік зерттеулері арқылы онлайн покер ойыншыларының басым бөлігін студенттер құрайтындығын анықтаған. Міне керемет. Ал 19-шы ғасырда шарапханадан қайтқан ресей студенттерінің арқасына олардың мекен жайлары жазылып жіберілетін болған. Бұл қатты масайып қалған студентке үйіне жетуге көмектесушілер үшін жасалған екен. Керемет. Ал сіздердің араларыңызда қарт студенттер бар ма? Әрине жоқ. Ал олай болса, еуропалық студенттерге көз жүгіртіп көрейік. Себебі еуропалық адамдар көбіне жастары ұлғайған кезде студент атанып жатады. Мәселен, Швецияда студенттердің орта жасы 25 жас екен. Яғни жасқа қарамайды. Норвегияда жоғарғы білімді тегін еш кедергісіз алуға болады. Сондай-ақ студентке тіпті кредит берілетін көрінеді.
адам дүниеге келгенде миында 14 миллиард жасуша болады, және бұл көрсеткіш өлгенше ұлғайтылмайды. Керісінше 25 жастан кейін күніне 100 мың жасушадан азайып отырады екен. Кітап бетін оқуға кеткен 1 минут ішінде шамамен 70 жасуша өледі екен. Міне керемет. Ал адам ағзасындағы ең қуатты бұлшық ет бұл тіл екен. Қызық. Ал мынаны қара, адам денесінде 7 сабын жасауға болатын май қоры бар екен. Міне қызық. Адам денесіндегі барлық сүйектердің жартысынан астамы дерлік табан мен білекте орналасқан екен. Адам өмірінде оның терісі шамамен 1000 рет ауысып отырады. Міне керемет. Ал білесің бе, тағы бір қызықты жайт, адам қызарғанда оның асқазаны да қызаратын көрінеді. Ой, бұл қызықты мен білмеппін, бірінші рет естіп отырым. Ал келесі ақпарат, орта есеппен алғанда адамның басы шамамен 3,6 килограмм салмақты құрайды. Міне қандай ауыр. Ал жүйке импульстары адам ағзасында секундына 90 метр жылдамдықпен жылжитын көрінеді. Ал енді мен көз жайында ақпарат айтатын болам, көк көзді адамдар көбіне аурушан келеді екен. Керемет. Ал жүйке жүйесі жайында тағы бір ақпар, ересек адам бойындағы жүйке тамырларының ұзындығы 75 километрге жететін көрінеді ақпаян. Керемет. Уақытты босқа өткізбеңіз. Жаз бұл ең жарқын және ессіз дүниелерді іске асыратын нағыз сәтті уақыт. Ал осы жазды қызықты етіп өткізу үшін саяхатқа аттаныңыз. Я, саяхат демекші, шетел асып қалтаңызды жұқартыңыз келмесе, Қазақстанды аралаңыз. Мәселен, Көкше өңіріндегі Бурабайға баруыңызға болады. Бас қаламызда Астанада болып жатқан экспоны тамашалап, Бурабайдың әсем табиғатына куә болып қайтыңыз. Бурабай мемлекеттік ұлттық табиғи саябағы Ақмола облысының Шучи ауданында орналасқан. Саябақ аумағына үлкен және кішкентай шабақты, Бурабай, Шортан, Қатаргөл, Майбалық, тағы сол сияқты 14 үлкен кішілі көлдер кіреді. Бурабай көлі теңіз деңгейінен 319 метр биіктікте орналасқан. Көл шығанағындағы жұмбақта стауы Бурабай нышанына айналған. Бұл таудың келбеті бір жағынан бой жеткенде, екінші жағынан кейуананы бейнелейді. Бурабай өлкесінің ең биік тауы Көкше, теңіз деңгейінен 997 метр биіктікте орналасқан. Саябақта жануарлар әлемінің 305 түрі бар. Оның 87 түрі сирек кездесетін я жойылуға жақын. Өсімдіктердің 727 түрі кездеседі. Оның 12 түрі қызыл кітапқа енген. Бурабай демалыс орны тұрғысында 1810 жылдан бері мәлім бола бастаған. 1910 жылы қымызбен емдеу, сауықтыру орны ашылған. Ал 1920 жылдан мемлекеттік маңызы бар демалыс орнына айналған. Тәуелсіз ел болғалы, іргесіне Астана келгелі Бурабай көлінің мұндағы демалыс орындарының маңызы бұрынғыдан да арта түскен. Жақсы жол салынып, демалыс үйлері жақсартылып, қызмет көрсету жағдайы көтерілген. Бурабай табиғатты көз тартар сұлулығымен, ауасының тазалығымен тартымды. Биік таулар, көгілдір көлдер, қарағай мен қайың ағаштары өлкенің сәнін кіргізеді. Бурабай өлкесінде қонақ үйлер, шипажайлар, демалыс үйлері орналасқан. Демалыс орындарындағы екі кісілік бір бөлмені жалға алудың орташа құны жаз айларында 10 мың мен 15 мың теңге аралығында құрайды. Жаз айларында балалар лагері жұмыс жасайды. Бұл аймаққа денсаулығын түзету мен демалу мақсатымен жыл сайын Қазақстанның түкпір-түкпірінен сондай-ақ алыс және жақын шетелден демалушылар келеді. Бурабайдың балшығы мен минералды суы емдік қасиетке бай. Бурабай демалыс орындарында спорт кешендері орналасқан, экскурсиялық бағдарламалар жүргізіледі. Көктем айларында балық аулау маусымы басталады. Бурабай көлдері мен өзендерінде балық аулау үшін алдын ала рұқсат қағазын сатып алу керек. Осы өмірге лайық, отты жағып жар-жар, келедәне екі жас, топты жарып жар-жар. Үлкені мен ауылдың, жасымында жар-жар, жас келінді көруге асығуда жар-жар. Есбол, таң мен таласып әндеткеніне қарағанда көңілге ең өте жақсы сияқты ғой. Ақбаян, көңілге де бар, ән де бар. Осы деймінде Ақбаян, жалпы қазақтың шаңырақ көтеру тойы жар-жар әнсіз өтпейтіні хақ қой. Ал осы танымал әннің тарихын халық біле ме екен? Осы өмірге лайық, отты жағып жар-жар, келеді әні екі жас.
Жар-жар әнінің авторы ұмыт болғандықтан ол ел аузында халық әні делінеді. Алайда дәстүрлі той әнінің әуені халықтыкі болғанымен, оның сөздерін белгілі ақын Әбдірахман Асылбек жазған. Жамбыл облысы Талас ауданының тумасы Әбдірахман Асылбек достарымен бірге арман қуып Алматыға оқуға келеді. Қаладағы Қазақ педагогикалық институтының тарих-филология факультетінде оқып жүрген кезде жерлесі Берден Байқошқаров отау құрғалы жатқанын айтып, оған тойға шақыру қағазын беріп кетеді. Той қарсаңында бір ауылдан түлеп ұшқан достар бас қосып, тойға тартатын сый кәде туралы ақылдасады. Танымал жар-жар әнінің сөзін жаңаша жазып, тойда шырқау туралы ой келеді. Ақынның қаламға жақындығы бар екен білетін достары оған әнге жаңадан сөз жаз деп қолқа салады. Бұл 1959 жылдың көз мезгілінде болған еді. Ән сөзі түнде жазылып, келесі күні баспа машинкасында 9 дана болып терілген. Той басталмас бұрын достар 15 минут дайындық жасаған. Алматыдағы саяхат автобекетінің маңындағы жастар мейрамханасында өткен үйлену тойында жас жұбайларды дәстүрлі жар-жар жаңа нұсқада шырқалған. Ән мәтіні жазылған парақтар ел арасында таралып кетті. Бір аптадан кейін ақын тағы бір досының үйлену тойына барғанда күні кеше шырқалған жар-жар әнінің жаңа нұсқасының айтылып жатқанына куә болады. Ел арасында кеңінен таралған ән осылайша талай екі жас қуанышында шырқала бастады. Уақыт өте келе дәстүрлі той әнінің жаңа нұсқасы шақыру билеттері мен күнтізбелерде, газет пен журнал, ән жинақ беттерінде басылып шыға бастады. Алайда ешбір жерде ән сөзінің авторы туралы еш мәлімет берілмеген. Ақын 2002 жылы Әділет министрлігіне қарасты авторлық және сабақтастық құқықтар комитетіне хат жазған соң, оған жауап ретінде 1959 жылдан бері айтылып келе жатқан жар-жар әнінің сөзін шығарған Әбдірахман Асылбек деп жазылған диплом сертификат хатпен бірге келеді. 52 жыл бұрын жазылған жар-жардың жаңа нұсқасы талай тойдың төрінде шырқалып, өзіндік орнын тапты. Күллі қазақтың қуанышына ортақтасатын жар-жар әлі күнге дейін ел кәдесіне жарап отыр. Құрметті көрермен, осымен таңғы бағдарлама өз жұмысын тәмамдайды. Ақтанда амандықпен жүздесейік ағайын. Бүгін 29 маусым, сәттіліктердің жалғасы болсын. Келесі жүздескенше, қош сау болыңыздар. What the Life жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қайырлы таң бағдарламасының ресми серіктесі. Суды үй жағдайында тазарту. Әрқашан тек балғын су. Біздің мекен жайымыз Қызылжар көшесі 9А. Анықтама үшін мына телефондарға хабарласыңыз. 25-88-85, 8-778-227-34-84, 8-705-571-47-04. Назарларыңызға 29 маусымға арналған жылды жорамалды ұсынамыз. Тоқты! Кішкене өз ойыңызды дұрыстаңыз. Барлық адамдардан жамандық күтпеңіз. Олар сізге жан дүниесімен ашылып сырласқысы келеді. Торпақ. Бүгін сіз бостандық сүйетін құсқа айналасыз. Қай жаққа барғыңыз келсе де, не нәрсе істегіңіз келсе де істей беріңіз. Бүгін айыңыз онынан туады. Егіздер. Сіздерге бүгін іздеу салынды. Иә, сізге. Әлемдегі ең әдемі, көрікті адамның жүрегін ұрлағысы келгендер сізді іздеп жүр. Шаян. Сіз өміріңізге өзгеріс енгізуге неге асықпайсыз? Бір сарынды өмірден жалығып кетпедіңіз бе? Қорықпай жаңа өзгеріс енгізе беріңіз. Бәрі сіз ойлағандай болады. Арыстан. Сіз ішіңізден тынып, жоспар құрып жүрсеңіз, тағдыр сыртыңыздан айқайлап тұрып жоспар құрып тастаған. Күмәніңіз болмасын, тағдыр сізге қай жолына екенін біледі. Бикеш. Бүгінгі күн сізге ауыр басталуы мүмкін. Ұрыс болып жер төңкеріліп кетердей айқай болуы мүмкін. Бірақ сабырлы болыңыз. Кешке қарай күннің қалай басталғанын ұмытып кететіндей жағдай болады. Сәттілік. Таразы. Бүгінгі күн бір сіздің шаттанып жүруіңізге арналған. Өзіңіздің қалағаныңыз орындалса болды емес пе? Басқаларына мән бермеңіз. Сары шаян. Бүгін күніңіз өте керемет басталады. Бірақ бәрін өзіңіздің қырсықтығыңыздан бұзасыз. Оның сізге қажеті қанша? Сабырлы болыңыз. Мерген. Сенетін адам табу қиындап барады. Әсіресе өзім деп ойлаған адамын сені сатып кетіп жатса. Шыдамды болыңыз. Бұндай адамдардан ертерек құтылғаныңыз жақсы болады.
тау ешке. Енді есіңізге сақтаңыз. Сіз ең ақылды, ең күшті, ең батыл адамсыз. Бәрі сіздің қолыңызда. Қандай жағдай болмасын, соңғы сөзді өзіңіз айтыңыз. Суғиғыш. Бүгіндікке өзіңізді жоғалтып аласыз. Ойыңыз басқа жақта, жүрегіңіз басқа жақта, және өзіңіз басқа жақта шашылып жүресіз. Ол әрине махаббат әсерінен ғой. Балықтар. Осы күнге дейін сіздің ең шешілмей жүрген шаруаңыз ол ұйқы проблемасы. Сізге ұйқыңызды қалыпқа келтіру керек. Махаббат жағынан жолыңыз болып тұр.